Ассаламу алейкум, құрметті қазақ елі, барша қазақ азаматтарына, азаматшаларына көптен бері мінекей тікелей эфирге шықпап едім. Сосын енді бүгін біраз ойымды тиянақтап тікелей эфирге шығайын деп, сіздерменен бір көрісіп қалайын деп, 90-ның алдында. Мынау алдымызда келе жатқан 90 несі, 16-шы 90-ды мен алдында да айтып кеттім мінекей. 16-шы желтоқсан ешқандай мереке емес. Мереке болмайтын себебі 16-шы желтоқсан күні 1986 жылы алаңда жана Қазақстанның егемендігі үшін Қазақстанда Қазақстан елін қазақ қана басқарсын деп қаншама адам құрбан болды. Жанын берді, қаншама адам жұмыстан қуылды, қаншама адам сотталды. Сондықтан ол ешқандай жаңағы мейрам болып, не болып есептелмеу керек деп санаймын. Екіншіден 2011 жылының өзінде Жаңаөзен қаласында 7 ай бойы жаңағы айлықтарын көтерсін деп талап етіп шыққан 4000 халықтың ішінен жаңа 16 адам қаза болды. Оны 16 адам деген ол бер жағы ғана. Оның алдында да сәлем Әлібек. Соны айта кететінім мінекей. Жаңаөзенде де бейбіт халыққа біреудің анасы, біреудің әкесі, біреудің шешесі, біреудің қызы, біреудің бауыры қайтқан кездер ол ешқандай мейрам деп есептемеймін мен. Мейрам деп есептелмеу керек деп талап етемін. Мен мына үкімет басында отырған Назарбаев, Тоқаев, жаңағы КМБ-ның несі бастығы Масимов, жаңағы МВД-ның министрі Тургунбаевтарға бәріне айтатыным сіздерге, сіздер халықпен ойнамаңыздар деп тағы да айтамын. Халықты үйтіп ушықтыра бермеңіздер. Ешқандай мейрам қыламыз, басқа қыламыз деп, неке Жаңаөзеннің өзінде сол күні неге қырғын болғанын өздеріңіз көрдіңіздер. Халық шығып сіздерге талап қойды. Музыка болмасын, ешқандай той тойланбасын деп. Соған қарамастан құқық қорғаушы органдар халыққа кедергі жасап, музыка қойып, той тойлап жаңағы дастархан жаямыз деп әрекет жасағанның сырт әрекеттің салдарынан 7 ай бойы наразылық шыға, наразылық несінде тұрған халық уже аштық жариялап бәлен айдан бері өзінің үнін естімегеннен кейін сол наразылық аясында ешқандай той тойланбасын деген талап қойған кезінде сіздер тыңдамадыңыздар. Соның аяғы келіп қан төгіске келді. Сондықтан осы жолда мен сіздерге айтатыным, келесі алдағы өмірімізде де мен сіздерге айтатыным, ешқандай 16-шы желтоқсан мейрам болып есептелмеу керек. Ол қаралы күн, қазақ халқына қаншама халықтың қаны төгілген күн деп есептелу керек. Ал енді ол қаралы күн болып есептелмейтін себебі, мейрам болып есептелмейтін себебі, Назарбаев если кәдімгі шыныменен қазақ болатын болса, қаны қазақ, мұсылман болатын болса, сол күні халықпен бірге шығып жаңағы желтоқсанда құрбан болғандардың бәріне Құран бағыштауға шықса, мен оны түсінетін едім. Ал ол қалмақ болғандықтан, тұқымы мұсылман болмағандықтан, ол бұл күнді біреудің өлген күнін, біреудің қара жамылған күнін мейрам қылып санап отыр. Көрдіңіздер ме? Ол дәлелдеп тұр. Біздің қазаққа, бізге дәлелдеп тұр. Сендер ешкім емессіңдер. Қазақтарың, мұсылмандарың ешкім емессіңдер деп. Көрдің бе? Біреуге қаралы күн болған күн, ешқандай мұсылман елінде ондай дәлел болмаған нәрсе. Қандай дамыған елде, мұсылман елінде біреу өлген күні той тойлап, жаңағындай шашу шашқан күнін көрдіңіздер. Содан кейін айта кететінім, көптен бер шықпаған себебім өзім семейіне жағдайларымменен де, немен де, одан кейін ангенім шығып кетіп тамағымда. Ұшық шығып, аузыма кішкене не болды. Бүгін енді Құдайға шүкір, кенчегім больницадан шығып келеді қазір сағат 3-3-3-тің көзінде. Соған дейін енді қазір абыр-сабыр болып кетпей тұрып, балалар келеді, жолдастарым келеді, жаңағы келіншегімді күтіп алуға келіншегіме операция жасап, бүгін аман-есен шығып келе жатыр. Соған дейін шықпаған себебім де сол, енді өз настроением де болмады шығуға халықтың алдында. Біреулер күдік тудырып жатқан шығар, біз енді ана жолы оны сезіп едім, оны түрмеден қашып кеткен кезінде сезіп едім, ішім сезіп еді, ол сатылып кетті. Көз тиді дейді, иә, Саня, көз тиді ойдың походу. Сәнияжан, саған ризамын, Алладан қайтсын. Сенің де маман қайтып жатыр, сенің де маман қайтқан кезінде Құран оқуға бара алмадың. Өзің білесің ғой енді жағдайды. Ал енді
сондықтан мына кішкене күдік тудырмай тұрған кезінде, тағы біреу шықпай тұрған кезінде мен ана үкіметке сатылып кетті. Біреуге біреудің несін не істеп жүр деп, жаңағындай ала шапанын жамылып біреу өзінің ісін жасап жүр дегенге сенбеймін. Сенбеңіздер, мен халықпен біргемін. Қашанда жаңаөзен болсын, басқа өзен, басқа кез болсын, 16 желтоқсан болсын, басқа күндер болсын, мен халықпен біргемін. Ал жаңаөзенде бүгін 16 желтоқсанда халықпен бірге шығып гүл қойылмаған адам мен мұсылман деп есептемеймін. Содан кейін сендер маған қазақпын или мен атам осындай аталарым батыр болған, болмаса жаңағы мен атам ана жерде жаулап алған, қалмаққа қарсы шыққан, Қытайға қарсы шыққан деп әңгімені айтпаңдар маған. Екіншіде ондай әңгіме естімей ақ қойыңдар, лучше не істемей ақ қойыңдар. Мен өзі қаншама күннен бері үйге келмеген адам жоқ. Әкем де, шешем де келіп жатыр. Әкем қайтқанына бір жыл болды. Әкемнің жылына да бара алмадым, түрмеде жаттым. Сөйтіп отырып мінекей халықтың айтқан, кейбіреулердің айтқан сөздеріне мен қынжылып кеттім кәдімгідей. Өй, олар ойын ойнап жүр, анау КМБ-ның адамы үйткен сөйткен деп. Мен сонда әкемнің жылына бара алмай отырып ойын ойнап жүрмін деген, ол мен ешкімнің ешқандай миына қалай кіріп шығатынын да мен түсінбеймін. Мен биылдыққа үйде бір шеге қаққан жоқпын, бір үйде бір пайдамды келтірген жоқпын биылдыққа. Далада таңның атысынан күннің батысынан қамалуда, қудалауда бірыңғай осы нелермен жүрмін. Сотпенен сотта сот, таңның атысынан күннің батысына дейін сотпен жүрмін. Алла, алла, мінекей біз енді біраздан бері, кешеден бері біраз сараптап отырып, біз 30 жылдың ішінде қандай дәрежеге жеткенімізге мен өте өкінемін, жылағым келеді. Ананы ойласам, 30 жылдың ішінде біз кәдімгі құрдымға кетіп қалдық. Мұсылмандығымыздан айырылып қалдық, біз кәдімгідей мұсылмандығымыздан айырылып қалдық. Бүгін ата бабаларымыздың салт дәстүріміздің, ата баба әжелеріміздің салт дәстүрінен содан айырылып қалдық. Мінекей неше түрлі анау вахабизм, салафизм бәрін кіргізіп кіргізіп енді соған күрес, сонымен күресіп жатыр үкімет. Енді өздері қолмен жасап алып енді сонымен күресіп жатыр. Жаңаның өзінде біздің балалар, Астана қаласының балалары активистері нелері ДВД-ға барып сұрақ қойып жатыр. Сіздер неге, сенен кешірім сұрады ма дейді. Жаңа қазір соны айтам. Сіздер неге бізді, бәрімізді экстремист Әблязовқа қатысы бар деп есептейсіздер деп. Әблязовқа қатысы бар деп есептегеннің өзінде де Әблязов ешқандай экстремистский организация емес деп есептеймін мен. Себебі оның дәлелі жоқ. Мен қаншама жерде прокуратурада, ДВД-да неде отырамын, жаңағы алып кетеді, алып келеді, неше түрлілерге әңгілеседі, жаңағы екеу үшеуге полковник, подполковниктерге әңгімелерін айтады. Сенге оны қолдайсың, бүйтесің, сөйтесің деп. Мен айтамын, мен қолдамасам да, бірақ мен оның ДВД партиясында тұрмасам да маған оның идеясы ұнайды негізі. Маған бірақ өзім дилемма жазып қойыпты: идейный, поддерживающий идею ДВК деп. Мен разговор жоқ, мен қолдаймын оның идеяларын, қолдаймын. Өйткені идеясы менің ол кәдімгі болмаған армандарым. Мінекей 30 жыл бойы жете алмаған армандарым жазылып тұр оның ішінде. Одан мен қорықпаймын. Мен талай айттым, мен партиясында жоқ болсам да, бірақ ДВК-ның экстремистке екен организация екеніне мен сенбеймін. Сендер үшін маған, сендер былай істеңдерші деймін, дәлелдеп беріңдер. Үш адам или төрт адам әкеп беріңдерші маған. Мінекей мен Әблязов, Мұхтар Әблязов менің ада ақшамды осындай осындай счеттан осындай осындай күні мен ақшамды ұрлап әкетті дегенді маған дәлелдеп беріңдерші, мен сол кезде сенемін. Енді дәлелдерің жоқ болатын болса, онда сөйлемеңдер жігіттер. Құранның өзінде жайтқан, дәлелсіз сөйлеген ол күнә деп. Екіншіден бір күні генеральный РОВО-дың соңғы ұсталған кезінде, жаңағы изолятордан қашып кетіп апарып целиноград ауданының малиновканың жаңағы РОВО-дың ішінде сөйлесіп отырсам, екі прокурор, тағы бір жігіттер келіп отыр, білмеймін қайдай гражданка де, әйтеуір екі үшеуі келіп отыр. Айтып отыр: ей, ол білесің бе кім екен дейді. Е, айтшы кім екен, не түсіндіріп берші маған енді кім екен, Әблязовтың кім екен маған түсіндіріп берші. Ол ұрлығы дейді. Қалай ұрлығы? И олар өздері Назарбаев екеуі бірге ұрлап ұрлап сосын екеуі бөлісе алмаған ғой дейді. Тоқта енді, осы арадан тоқта дедім. Жарайды, Әблязов пен Назарбаев екеуі бірге ұрласа, онда значит екеуі де ұры ғой, екеуі де ұры ғой. Енді бір адам қалай ұры бола есептеледі? Біреу ұры болып есептеймін, екеуі бірге ұрлайды, бірақ екеуі біреу ұры болып аталады да біреу ұры болып аталмайды. Онда давай көр, онда екеуін бірдей жариялайық ұры деп. Көрдіңіздер ма бұлардың қыздақ өздерінің миына құйып алғандықтарын? Екеуі бөлісе алмай қалғаннан кейін сосын ол қашып кеткен ғой дейтіні.
понятие мен түсінбеймін жігіттер былай қара, былай қарағанда екі адам бірге ұрласа сонда біреуі ұры болып саналмайды да екіншісі ұры болып саналады көрдің бе қараңдаршы қандай қызық бұлардың понятиелары сондықтан жігіттер МВД ДВД жаңағы КМБ жігіттер сіздерге айтатыным сіздерде ақылдарыңыз бар шығар сіздерде болашақтарыңыз бар ата аналарыңыз бар үйде отырып айтатын жаңағы мен қаншама кісілермен сөйлесем әңгімелесем балалары КМБ да ДВД да МВД да жұмыс істеп жүргендердің өзінің балалары әке шешелерінің өзі осы саясатқа қарсы ал сіздер бір күндік жұмыстарыңыз үшін ертең пенсияға шығамын оның арғы күні 2 жылдан кейін 10 жылдан кейін пенсияға шығамын деп какой то 25 жылда пенсияға шығамын деп нелеріңіз үшін жаңағы сіздер өздеріңіздің халықтарыңызбен бірге халыққа қарсы қызмет жасап отырсыздар ертең халықтың алдында сіздер халық жауы болып аталасыңдар сіздер соны түсінбей отырсыздар кезінде ахмет байтұрсынов алаштың арыстарын жаңағы 1986 жылы жаңағы алаңға шыққан жаңағы қазақстанда қазақ қана билеу керек деп шыққан халықтың бәрін өзіміздің қазақтар соны ұрып соққан шашынан сүйреп соттап америкадан келіп или қытайдан келіп болмаса белоруссиядан москвадан ешкім келіп істеген жоқ оның бәрін москва приказ берген шығар а бірақ орындаушылар өзіміздің қазақтар жаңаөзеннің өзінде халықты атқан өзіміздің қазақтар ешкім келіп россиядан келіп или там украинадан келіп ешкім атқан жоқ соны істеген өзіміздің қандас қазақтарымыз себебі олардың миындарында сана жоқ мен сіздерге айтайын санасының жоқтығы санасының таяздығы бір күндік ішкен тамағына бола бір күндік алатын зарплатасына бола өзінің халқына оқ атып отыр бұлар иә аңды басталды ғой уже бізде астана қаласының өзінде төрт адам үш адамды соттады 10 күннен біреуіне 15 күн берді екеуіне жаңағы біреуіне 15 күн берді тағы да бүгін зубайда деген апамызды ұстап әкетіп жатыр оған қарап жатқан халық жоқ қазір уже қорқа қорқа мен уже қарап отырмын кешенің өзінде мұхтар әблязовпен тікелей эфирге шығып жатыр халық уже бұл үкімет бұған ие бола алмайсыздар сіздер мен сіздерге айтайын қанша жерден қыса берсең де қысыла қыз болдым дейді ғой оған қарамайды уже халық шығып жатыр уже қарамайды мойындап та жатыр мен әблязовты қолдаймын деп те жатыр қолдағанда не істейсіздер ал қолдайды екен ал не істейсіздер сонда сіздер қалай қолдама деп күні не істейсіздер сіздер жақсылық жасаңыздар халыққа мен сіздерді де қолдаймын сол сияқты 30 жыл бойы жасасаңыздар қайда қалдыңыздар жақсылықты халыққа неге біздің жетім жесірлеріміз 2 миллионға жетеді қазір қазақстан бойынша 18 миллионның ішінен 2 миллионы жетім жесірміз есептеп қараңыздаршы сонда қандай дәрежеге жеттік 30 жылдың ішінде сперва экономика потом политика деді экономикамыздың жетістігі сол ма мінекей көрдіңіздер ме қайда жеткенімізді біз мен астана қаласының талапкер ауылында тұрамын міне целиноград ауданы бізде ауылда ішетін су жоқ тасып ішеміз 21-ші ғасырда баклашкамен су тасып ішеміз біз астананың өзінде су тасып ішеміз көкталда тасып ішетін кісілер бар райондар бар сол ма біздің жетіскен жетістігіміз арабтар 1960 жылда ғана тауып алған екен мұнайды олардың деңгейі қандай ал біз 1985 жылы табылған екен қазақстанда мұнай сонда көрдіңіздер ме біздің қандай жерге жеткеніміздің біз 100 жылда ешқандай дәрежеге жеткен жоқпыз жарайды біз 25 жыл ғана болған шығар егемендік алғанымызға біз мұнай өндірмей ақ алтын сатпай ақ мыс сатпай ақ уран сатпай ақ мал шаруашылығыменен ауыл шаруашылығымен егінмен ақ халықтың жағдайын көтеруге болатын еді аграрный сектор сельское хозяйствоменен халықтың жағдайын көтеруге болатын еді анау күні түрмеде отырған кезінде енді ішің пысқаннан кейін неше түрлі оқисың ғой енді оқитын кітап жоқ ананы оқисың мынаны оқисың 9-ші кластың мектебінің қазақ 2005 жылы шыққан кітабы бар екен қазақстан географиясы деген соны оқып шықтым полный жаңағы кітаптың ішінде сонда 90-шы жылы 90-91 жылдарда қазақстанда 10 миллионға жақын жаңағы 9 миллион бірдеңе 10 миллион дейікші енді средний қарабас мал болған екен 40 миллионға жақын ұсақ мал болған екен соның бәрін қазір жоқ қылып жібердік мінекей қараңыздар россияға тасып кетті қытайға тасып кетті соның бәрін себебі не себебі халықтың жағдайы сол кезде жағдай төмен болды ішерге ас жоқ жаңағы бір қапшық ұнға бір өгіз бердік бір қапшық қантқа бір өгіз бердік бір қапшық күрішке бір қой бердік
сондай дәрежеге жеткізіп қойды ана Назарбаев. Біз үкімет, совет үкіметінен шыққан кезінде біз ешқандай ешкімге долгымыз жоқ еді. А бірақ қазір 180 миллиард долларымыз біз. Біз монголдарға долларымыз, қой бағып жүрген, сиыр бағып жүрген, таудың басында қой бағып жүрген монголдарға долларымыз. Сонда бізде қайдағы жетіскеніміз? Қандай 30 елдің дамыған елдің ортасына кірген деп айтқыларың келеді сендер? Министрлер отырған, депутаттар. Мен сендердің қалай ойлайтындарыңызды түсінбеймін. Сәлем дуат дейді. Сәлем, сәлем. Сол жаңа Ержан Тұрғынбайға келетін болсақ, енді Ержан Тұрғынбай енді өзі біледі. Медет бауырым, я тек қана көше ғой, көше өзің отырған кезінде жаңа өзім айтып едім саған. Тек қана көшеге шығу керек деп. Сол сияқты тек қана көше диктатурасы, көше партиясы ғана көшеге шықсақ қана бұл диктатураны құлатамыз, тек қана сол кезде ғана жеңеміз. Ол мәселе құлатқанда емес, мәселе шығып тұру керек халық. Барып мен оны ақорданы барып басып алайық, или біреудің басын барып басын шауып алайық деп айтып отқан жоқпын. Халық болып өзіміздің талабымызды қойып халық шығу керек. Қашанғы мал болып отырамыз осылай? Ағайындар, қашанғы дейін отырамыз? Біздің өмірімізді мен қарап отырсам, біз құмырсқаның өмірімізді навозбен айналысып, домалатып жүрген сол бір зарплатаны айналдырып, айналып жүргеніміз, навозны жүк сияқтымыз, жа құмырсқа сияқты дөңгелетіп алған неміз бар, жұмысымыз бар, бір таң атаң барамыз, кешке келеміз. Таң атысынан күннің басына құл тіршілік біздікі. 80 мың, 90 мың зарплатасынан айырылып қаламын деп қорқып отқан адамдарға мен вообще таңым бар, айналайындар, мен сендерге сана сезімдерін қалай таяз болып кеткендіктеріңізге. Мен сағатына 1000 теңге алатын, 250 мың, 300 мың алатын зарплатамнан шығып кетіп отырмын. 2 жыл болды қазір жұмыссыз жүрмін. Мен қасымда отырған жолдастарым көріп отыр ғой. Мен осы жолда жүргеніме 16 жылдан бастап, жер митингісінен бастап шыққаным, оянып шыққан ке, оянып шық, оның алдында да өзі оянып жүрген адаммын. 16 жылдан бастап шығып жүрдім. Яна одан кейін Қайырлы Омар ағамыз сияқты кісілермен таныстым, Серік Жақин ағаларымыз сияқты кісілермен танысып, уже бұл жолға 17 жылдан бастап жұмыстан шыққаннан кейін, жұмыстан шығарғанның өзінде де мен өз еркіммен шыққан жоқпын. Маған жаңағыдай келіп түртпектеп митингке шыға бергеннен кейін келіп сыртымнан түртпектеп шығарып жіберді. Сосын жарайды дедім онда. Шығарған өз обалдарың өздеріңе, әпедем жұмыс істеп отырған адамды өздеріңе, обал өздеріңе дедім да осы жолға түстім. Пропискіде 10 жыл тұрған пропискімнен барып тұрған жерімнен шығарып жіберді. Бір жарым жыл пропискісіз жүрдім мен Астанада. Аз Қазақстан гражданствосы да жоқ, пропискім де жоқ, сөйтіп жүрдім. Навозный жук. Мәселе навозный жук емес қой, мәселе біздің өміріміз қой. Сол навозный жуктың өмірін сүріп жатырмыз да біз. Сейтжан, Нұржан, салам алейкум, брат. Мінекей, осы арада отырған бауырларыма бәріне көп-көп рахмет айтамын. Ана жолы өзім изоляторда жатқанның өзінде мінекей Нұржан бар, Медет бар, басқа мінекей басқа да ата алмай кеткен жігіттер болатын болса, бәріне апаларымыз, ағаларымызға бәріне көп-көп рахмет айтамын. Алғысым шексіз. Мына Қайрат Амангелді Мұратов, Қайрат Сейтқалиев, міне өзім жоқтатқызбай үйіме көмектесіп, отын көмірімеден бітіп қалған екен, отын көмірімеден әкеп беріп жасап жатыр. Мен сөйтіп отырған кезінде мен халық үкіметке жұмыс істейді деген адамдарға мен вообще миыма кіріп шығып қайда. Ал қазақ елі, мен сіздерге айтатыным, 16 желтоқсан ешқандай мейрам емес, той емес. Бұл 16 желтоқсан тек қана қаралы күн деп есептеймін. Мінекей мына кішкентай баламменен екеуміз отырмыз, жалғыз өзім ғана. Міне осы ұлдарымның болашағына уайымдап шығамын мен. Ешкімді әйтпесе атақ алайын, болмаса жаңағы мансап іздейін деп шықпаймын. Уральскін организовать етті ғой, иә, көрдік қой оны. Мінекей осылардың болашағына қорқамын мен. Ертең бұлар 55 завод Қытайдың заводын салғызатын болса Қазақстанға, біз натуральный виде Қытайға құл болып кетеміз, ағайындар. Сіздер соны қалай түсінбейсіздер? Мінекей кеше Қытайдан қашып келіп жатқан жаңағы қастер мен мұрагерлердің күнін ертең болашақта осыларымыз, балаларымыз, ұрпағымыз көрмесін деп шығамын. Мен ертең 60-қа 70-ке келген кезінде, қолымнан күш келмеген кезінде, қолымнан күш кетіп істейтін қайраным жоқ болған кезінде, сол кезде мен жыламақ түгіл көзімнен қараған ағады сол кезде. Мен соны ойлап шығамын, осы күнге шығып жүрмін. Басымды бәйгеге тігіп, жұмысымды тастап, бәрін тастап, үйдегі шаруамды тастап, ол неге шығып жүрмін?
Мен сіздерге сұрайтыным, ағайындар, ұйықтамаңыздар. Еліміз, егемендігіміз тұтастығы керек болатын болса, халықпен бірге көшеге шығу керек. Өзімнің қазақ екенің басқа да ешкімге құл емес екеніңді көрсету керек. Екіншіден, 55 Қытайдың 55 заводын тоқтату керек. Үшіншіден, неке айтып отқаным, Қытайдан келген қандас бауырларымызды қайтадан қайтарып жіберуге жол бермеу керек, ағайындар. Бір сайрагүлді беріп жердік. Ал енді алдын енді осыны беріп жіберетін болсақ, ағайындар, мен Қазақстаннан көшіп кететін шығармын, точно көшіп кетемін онда. Өйткені себебі біз ешқандай егеменді мемлекет емес екеніміздің, қазақтың жаңа қырғыздар айтқан секілді маңқа қазақ екенімізді дәлелдеп береміз. Сондықтан мен шынымен де, если мұрагерді беріп жіберетін болса, ағайындар, мен Қазақстаннан көшіп кететін шығармын шынымен де. Уже мен айтарға сөзім жоқ, істерге нем жоқ уже мен. Абылайхан, иә. Абылайхандай болсын деп Абылайханның атын қойдық қой. Медет. Ол бір ұлымның аты Қасымхан, Қасымханның қасқа жолы. Екінші ұлымның атын Абылайхан деп қойдым. Абылайхандай болсын деп, батыр болсын, хан болсын деп. Мінекей. Ал ағайындар, баршаларыңызға амандық, саулық тілеймін. Бүгін енді қазір келіншегім келіп, семьяммен қосылайын деп отырғаннан кейін, қазір жаңа жолдастарым келеді, басқалар келеді, сосын қолым тимей кетеді, тағы айғай шу, ұру дұру болып кетеді. Болғаннан кейін шығып, неге 16 желтоқсанда өзім айтатыным, бір гүл қоя алмасақ, бір Құран бағыштай алмасақ, біз қандай қазақпыз, ағайындар. Мен соттаса соттағанын көрермін, атса атқанын көрермін, осы жолда жан пидамын деп қой. Көшпе дейді, Гаухар, жай айтып айтам ғой, көшпе мен негізі. Ашуланған кезінде ойлайсың, құрсыншы, осының бәрін қойып тастап кетіп қалсам екен деп. Че, наливал что ли, Ерикні? Арақ, арақ, протрезвел дейді. Құйып бедің маған? Батыр аға мамнын жүрсін дейді. Осында Қыртынбайлар ғана, Ерик Әлшінбаев дейді ма, не дейді? Әлшінбаев дейді. Как будто сам наливал мне. Кадет, подай. Ішсем мен сенің арағыңды ішпеген шығармын, Елшібаев. Ішсем де мен сенің арағыңды ішкен жоқым, Ерік. Так что, будь добр, шығып кетесеш, шығып неден. Приколыңды басқа жерге барып айтсайш, бе, айналайын. Анау, шан шарға барып, басқа болмаса неге барып. Бұрды прикол ойнап отырған шығым жоқ. Халықтың бөле болашағын ойлап жүрген адам, түрмеге қамалып жүрген адам ойын ойнап, прикол ұстап жүрген жоқ. Вид у тебя такой дейді. Мен если ауырып жүрсем, семьяң бәлінсіз жатса, өзің мен өзің сандалып жүретін болсаң, көрерім сені. Қойшы, айналайын саған, сау сөзім таусықтың бе отқан жоқ. Үшіншіден айтатыным, міне, ағайындар, бірігейік, бірін-біріміздің сыртымыздан жаңағындай әңгіме қылмай қояйық. Тек қана бұл көшіне жеңетін айтып отырмыз ғой, көше партиясы, көшеде ғана кездесіп, алаңда кездескен қазында біздің жеңіске жетеміз. Ал оған дейін, бәріміздің аталарымыз неге шығып, үйтөре берсін. Жауға шабатын кезінде бірігіп, бәрі бір алаңда кездескен ғой, сол сияқылды. Алаңда ғана кездесуік, ағайындар. Провокатор ғой дейді. И провокатор екен біліп отырмын ғой, сандалып отырған біреу ғой. Іштен істегесін, не істеп. Сол кішкен шық шығып, назерма шық шығып айнала. Жағыма шық шығып, тамағыман кеніп шығып, ауырып жүрім кішкене. Сол енді айтайын дегенім, сөзімді де бөліп жүрдіңдер өзі. Құрметті Нұрсұлтан Назарбаев, құрметсіз Нұрсұлтан Назарбаев, Тоқаев, мен сіздерге талап етемін. 16 желтоқсанды қаралы күн деп жариялаңыздар. Если сіз, Назарбаев, кәдімгідей халықпен бірге 16 желтоқсанды алаңда Қазақстанның егемендігін аңсап, халықпен бірге шыққаныңызды дәлелдегіңіз келетін болса, халықпен бірге шығып, бір гүл қойып, хотя бы екі гүл қойып, Құран бағыштауға шықсаңыз, мен сіздің алдыңызда басым дейім. Ал егер басқаша болатын болса, мен сізбенен дайқанса, осы жолды өлгенше,
соғысып өтемін. Бәріңізге де айтатыным сол, көшеге шығу қорықпау керек. Көшеге шығу керек, қорықпау керектің дәлелін мен сіздерге айтайын ағайындар. Ол қамалудан қорықпау керек. Болады ғой, ядым Мұратбек неке? Мұратбек Төлегенұлы дейді, мен өзім жерлесім, бауырым, баяғы 16-17 жылдан бері танимын. Бұл кісі де енді пробацияда жүр, көп неге шыға бермейді қазір, енді пробация Құдай қаласа бітеді. Срок не резиновый дейді. Изоляторда жатудан, неден ИВС-қа қамалудан қорықпау керек, себебі оның ішінде сіздерді ешкім ұрмайды, соқпайды, тамағы бар, төсегі бар. Душ бар ішінде. Просто ол жерде ограниченный место, жаңағы телефон жоқ, телевизор жоқ. А так кәдімгі общежитие сияқты. Таңның атысынан күннің басына дейін тамағың ішесің, жатасың, дәретханаң бәрі соның ішінде. Кейбір изоляторлар бар, міне Астана қаласының Целиноград ауданының Малиновкасында мен өзім жаттым. Евростандарт дәретханасының өзі кәдімгі сыртында бөлек. Кәдімгі общежитие, натуральный общежитие, төрт адам жататын общежитие сияқты. Школьный баяқта өздеріңіз көрген шығарсыздар, студент болған кездеріңізде. Натуральный общежитие, ешқандай ештеңе жоқ қорқатын. Душ бар, прачечный бар ішінде. Киімің жуасың, душқа түсесің. Одан қорқатын жоқ. Мен өзім кәдімгідей гостиница сияқты үйреніп алдым оның ішіне. Неше рет қамалдым, уже кәдімгідей үйреніп алдым. Оның сыртында әйелдер қамалып жатқан кезінде жігіттер, мен сіздерге сұрайтыным, қорықпау керек ешқандай. Қамалсаңыздар, қамаласыздар, онда тұрған ештеңе жоқ. 15 күн жатарсыздар, көп болса 10 күн жатарсыздар, онда тұрған ештеңе жоқ. Ол жерде прокурор бар, таңертең кеп тексеріп кетеді, медик бар, давлениеңді өлшеп, тексеріп. Сіздер қамалып кетсеңіздер, аш қалмайсыздар, халық сіздерді әрқашан да қолдайды. Мен Ақтөбе қаласының өзінде де мысалы жатқанның өзінде ешкімнен кем қалған жоқпын. Іш киіміме дейін, нас киіміме дейін, трико, қалың свитер, сыртыма киетін курткіме дейін, бас киіміме дейін әкеп берді сол жерде. Арон 18 жылы отыр мінекей. Мұхтар Жәкішевтердің 10 жылы отыр. Солардың қасында Мұхтар Жәкішевтің сотын көргеннен кейін мен Мұхтар Жәкішевтің сотында мен өзім көрдім. Мұхтар Жәкішев 10 жылдың ішінде басын имегеннен кейін мен кәдімгідей дух жинап алдым ана жерде. Атам ана жақтан көрден тіріліп келгенде Мұхтар Жәкішевті көрген кезінде, ахат, нағыз брат, сен де нағыз батырсың ғой, сіз сияқты батырлар жоқ. Сәуле, енді әркім өзі біледі ғой, Бағыштауға былтыр бөлектеніп шыққан дейді. Кім шыққан бөлектен, түсінбей отырмын. Иә, Мұхтар Жәкішевті ұлт үшін отыр ғой, ұлт үшін жаңағы. Ол қазақ атомпромды жеке Россиясыз, жаңағы ешқандай посредниксіз, өзі тек тікелей Японияға сатам, Америкаға сатам дегеннің сыртындан, бұлар өздері қорқып Россияға біз посредника сатамыз дегенге Россияның ықпалынан шыға алмай жаңағы Мұхтар Жәкішевті соттатып жіберіп отыр. Яғни те жаңағы Мұхтар Әблязовқа қатысың бар деп сылтаулатып. Бұл жерде сылтау жақсы болды ғой. Мұхтар, иә, Макс Бокаев ұлт үшін отыр. Макс Бокаев жаңағы 10 миллион 700 гектар жерді сатқызбас үшін, ұлттың болашағы үшін, жеріміз Қытайға кетіп қалмас үшін сатылып, сол үшін шыққан азаматтардың бірі Мұхтар кім? Айгүл Ақберді. Бұтардың не дейді? Боттарды атакаға. Иә, шығарып жатыр ғой. Айгүл. Мінекей, Айгүл сияқты қарындастарымыз бар. Басқа да қарындастарымыз, апаларымыз, ағаларымыз. Осы жүйемен күресіп жүрген апаларым, ағаларым алдында менің жаным артық емес деп есептеймін. Міне, баршаңызға мен ризамын. Астанаға келіп жатсаңыздар, хабарласыңыздар. Кім болса да мен күтіп аламын, шығарып салам. Ол жағына саспаңыздар, далада қалмайсыздар. Бір тиынсыз, ақшасыз да келе беріңіздер, күтіп алып, шығарып салып. Не істейміз? Сол кішкене ауырыңқырап не істегеннен кейін ғой, бет аузым ісіңкіреп, тамағым ісіп кетті, ангенім шығып. Семейный жағдайым дұрыс болмағаннан кейін көптен бері шықпағанмын. Сол енді кейбіреулер ойлап қалмасын ертең, жаңағы айтады ғой, ойбай, мен ана күні сезіп едім, осы түрмеден неғып қашып кетті деп, күдіктеніп қалып едім деп. Сатылып кеткен ғой, 16 желтоқсанның алдында нағып үндемей қалды деп. Құдайға шүкір, мен халықпен біргемін ағайындар. Ол мәселе қорыққанда емес, неде емес. Баяғыда аталарымыз соғысқа да кеткен ғой, бала шағасын қиып, жаңағы семьясын бәрін тастап, қанын
қанын төгіп жанын берген, біз оның қасында соғысқа шығайын деп жатқан жоқпыз ғой ағайындар. Тек қана барып шығып, митингке шығып, көшеге алдыңға тұрып, өзің талаптарыңды қойып, мына үкіметтің кетуін талап ету керек. Болды, тек қана сол бұл жерде мирный митинг. Енді Сәуле Ожағын астаналық белсенділер дейді, оны кім бөлек шыққанын білмеймін, мен өзім шықтым, мен шыққан мен жете алмадым ғой, білесің ғой, мен өзім Астана шығуын шығамын да, бірақ жете алмай қалам. Соңғы кездерде әйтеуір кішкене жетіп жүрмін. Алғашқы кездерде вообще ұстап әкетіп қала беретін, көшеден ұстап шықсам болды, ұстап әкетіп қала береді, машинада кетіп бересің, ұстап әкетіп, таксиде кетіп қала жатсам ұстап әкете береді. 17-ші жылы жаңағы Сәуле іңкәр, Зәуре іңкәр үшеумізді бара жатқан жерімізде машина, мен сен жол ережесін бұздың деп ұстап әкетіп қалды. Сол сияқты нелер көп болды ғой енді, провокациялар милиция жағынан. Құқық қорғаушы органдарға айтатыным, сіздер өздеріңіздер ойлайтын шығарсыздар, ертең мен пенсияға шығамын, біздікі приказ деп. Аха, жақсы. Эфир. Дулат брат, осы жерден эфирді завершить эфир дейді. Не болды, медет неге тоқты? Шаршап қалдың ба көруге? Сіздер мен көп болды ғой әңгімелеспеген, әңгімемді айтып тастайын деген ғой, ішімдегі сыртымда, ішімдегі әңгімелерімді айтып тастайын деп. Сол жағдай ағайындар. 16-шы желтоқсан ешқандай мереке емес, ол қаралы күн. Ал если мереке қып тойлаймыз дейтін болса, бұл үкіметтің өз обалын өзіне деп есептеңіздер. Ал 16-шы желтоқсанға шығып, алаңға шығып, жаңағы бір гүл шоғын қойып, Құран бақыштауға шыға алмаған адам мұсылманмын деп, маған мен атам батыр болған деп айтпай қойсын деп айтам. Алға дәбәка дейді, енді медет лампочка. Лапочка моя дейді. Халықпен бірге болсаң, неге іс шараларды халыққа хабар бермейсіңдер дейді. Сәуле, не айтып жатырсың? Түсінбей отырмын сізді. Болезненный вид у тебя, Дулата вид дейді. Я кішкене сол сырқап жүрмін да, тамағым ісіп, мына тамағым ангином шығып, ұшық шығып, өзі әрекет болып жүр. Сол брат, давайте амандықпенен. Медет брат, енді әркім әртүрлі арқа алып қашпай айта береді ғой енді. Ержан Тұрғынбай енді өзі кешірім сұрап жатса, оған қой демеймін. Кешірім сұрамай жатса, мен оған ренжімеймін. Себебі әркімнің өзінің ойы бар, бірақ енді Ержан Тұрғынбайдікі дұрыс болмады. Бірге жүріп, бірге бір істі жасап жүріп, адам кішкентай ғана бір не жасап кетсе, үстінен төпештеп кету, ол еркектік, азаматтық іс деп ойламаймын. Одан кейін де сөзі айтылды ғой, анықталды кімнің кім екенін, қалай шыққан, қалай қашқан екенін осы арада отырған жігіттердің бәрі біледі. Жаңағы Ержан, Нұржан бар, Медет бар, Ербол бар, бәрі көріп отырды, бәрін сыртынан қай жақта кеткенімді, қалай жүргенімді бәрін естіп біліп отырды. Бірақ соған қарамастан енді семьям мен айтқаныма, олардың айтқанына сенбеген. Енді ананың аты ана, ойбай өлтіріп кетті, ойбай ұрып кетті, ұрлап кетті дегеннен кейін қорқып жүрегі орнына не істемей, енді шыдамай жылап жаңағы сөйткен. Енді жанына қайырлы. Рахмет, рахмет, қуаныш. Ал баршаңызға көп-көп рахмет айтамын. Неке 16-шы желтоқсанда көше партиясымен бірге кездесуге жазсын ағайындар. Давайте амандықпенен, саулықпенен. Мен кеншегім келуін күтіп отырмын енді. Кеншегімді көріп, бетінен сүйіп, бала шағамды көрсем сол. Давайте амандықпенен.